Ассаламу алейкум, ардақтағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облысымызда тағы бір жасөспірім өз бөлмесінде қайтыс болды. Бұл жолы Теміртауда 10 жастағы қыз бала шарфқа буыны бөлген. Бүгін қаламыздың екі бірдей орталық көшесінде құбыр жарылып, төңіректі су басты. Өз кезегінде бұл танатысымен жұмысқа сыққан тұрғындарға біраз кедергі жасап, көлік қозғалысын тежеді. Денсаулық сақтау қызметін автоматтандыру және оңтайландыру жұмыстары министрліктің қолдауымен өткен жылы интеграцияланды. Атқарылып жатқан шараларды облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылары аймақтық коммуникациялар қызметі алаңында мәлімдеді. Облысымызда тағы бір жасөспірім өз бөлмесінде қайтыс болды. Бұл жолы Теміртауда 10 жастағы қыз бала шарфқа буыны бөлген. Оқыс оқиғаның нақты қалай орын алғаны әзірге белгісіз. Дегенмен құзырлы орган мамандары бұл фактіні суицидпен байланыстырып отырған жоқ. Қайтыс болған Ксения Белозерованың анасы соңғы рет мектептен келген қызының өз бөлмесінде алаңсыз сабақ оқып отырған көрген. Кешкілік мезгіл болғандықтан дәл сол уақытта отбасы мүшелері түгел үйде болған. Шарфқа буынып қалған қыз баланың өлденесін алғашқы болып оның әпкесі көрген. Жақындары Ксенияның ауыр атлетикамен айналысқанын айтады. Сол себепті де жаттығу жасап жатып байқамай шарфқа буынып қалуы мүмкін екен деп өздерінше болжам жасауда. Өйткені сабақ үлгерімінде жақсы жасөспірімнің мінезінде де ешқандай күдік тудыратын белгі байқалмаған. Біздің қаламыздың бірінші мектебін 5-ші сынып оқушысы өз-өзіне қол жұмсау актісін жасады. Ол туралы хабар бізге құқық қорғау органдарынан келіп түсті. Сол мезетте бірден ата-ананың үйіне барып, мән-жайды білдік. Мектептен баланың мінездемесін алдық. Жақсы оқитын бала, белсенді оқушы мектебіміздегі. Ешқандай сонда өз-өзіне қол жұмсайтындай ол әрекет жасауға мінез құлық білдірмеген бала, психологтардың айтуына қарағанда. Теміртаудағы бірінші мектептің 5-ші сынып оқушысы Ксения Белозерованы ұстаздары мінезі ашық жарқын, оқуда озат, өмірде белсенді болғанын айтады. Спорттық үйірмелерге мектептегі шараларға да тұрақты қатысып келген. Кейінгі кезде суицидтік жағдай жиілеген соң бір демалыс бұрын қалалық мектептерде психологтар алдын алу шараларында жүргізген. Ұстаздар мен психологтар оқушының өмірге құлшынысы жоғары болғанда еске алды. Я даже не знаю, какие у нее были предпосылки, какие причины. Әрине, мен білмеймін оның қандай жағдайда мерт болғанын, үйіне де көңілді барған. Біз бірге оқитын оқушылардан сұрағанда да Ксенияның үнемі белсенді, көңілді жүретінін айтады. Қыз бала ауыр атлетикадан спорттық секцияға баратын, сабағын жақсы оқитын. Ал теміртаулық полицейлер аталмыш оқиғаны қылмыстық заңның 105-ші бабы, 1-ші тармағы, яғни өзін-өзі өлтіруге жеткізу бойынша іс қозғап, тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Теміртау қаласында болған өз-өзіне қол жұмсау фактісі бойынша бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 1-ші тармағы, яғни өз-өзіне қол жұмсауға итермелеу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлерімен оқиғаның мән-жайы анықталуда. Тергеу амалдары жалғасуда. Оқыс оқиға бойынша түрлі болжамдар жасалғанымен әзірге Ксения Белозерованың қандай жағдайда қаза болғаны белгісіз күйде қалып отыр. Оқиға барысы құзырлы органдардың тергеу қорытындысынан кейін ғана анықталмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші қарағанды телеарнасы. Бүгін қаламыздың екі бірдей көшесінде құбыр жарылып, төңіректі су басты. Өз кезегінде бұл танатысымен жұмысқа сыққан тұрғындарға біраз кедергі жасап, көлік қозғалысын тежеді. Жөндеу жұмыстарын жүргізген жауапты мекеме мамандары болса, апаттың себебін құбырдың тозығы жеткенімен түсіндіреді. Что здесь происходит? Почему вода идет? Течка. А? Течка. Әпсетте қаладағы бүтін бір көшеге жайылған кәріз суымен жұмыс бригадасы бір сағат бойы арпалысқан. Мұз болып қатып қалған кәріз жүйесін жібіту үшін мамандар арнайы техниканың көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Обводку, утепление, чтоб добраться до утечки. Диаметрі 32 мм су құбырын қалыпқа келтіру үшін күзде салынған жылтқыш қаптамаларын алып тастауға тура келіпті. Ал мамандар көлік қозғалысына кедергі келтіріп тұрғындарды әбігерге салған апаттың нақты себебін анықтаған жоқ тек. Алдын ала мәлімет бойынша Қарағанды су мекемесінің балансында жоқ құбырдың тозығы жеткен екен. Сондықтан көшені су алған кәріз желісінің қожайынына жөндеу жұмыстарын жүргізуге қатаң ескерту берілді. Бұл су құбыры ведомстволық болып табылады, яғни заңды тұлға елігінде. Сондықтан да біздің мамандар аталған заңды тұлға есіне су
құбырын ауыстыру бойынша жұмыстар жүргізу керек деген ұйғарым берді. Қазіргі уақытта Қарағанды су бригадасы апат болған жерде аққан судан қатып қалған мұзды жару мен әлек тазалау жұмыстары кешке дейін аяқталады деп отыр. Қуаныштысы сол, қақаған аязда жарылған құбырдан жұрт жылусыз қалған жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыста өңірлік кешенді медициналық ақпараттық жүйе енгізілді. Жаңа жүйеге мемлекеттік және жекеменшік медициналық мекемелердің 95% біріктірілген. Денсаулық сақтау қызметін автоматтандыру және оңтайландыру жұмыстары министрліктің қолдауымен өткен жылы интеграцияланды. Атқарылып жатқан шараларда облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылары аймақтық коммуникациялар қызметі алаңында мәлімдеді. Мамандардың пікірінше, ақпараттық жүйе бағыттарының бірі кезексіз емхана бағдарламасы. Бүгінгі таңда 30 мыңда емделуші дәрігерге электронды сервис қызметі арқылы жазылып, медициналық мекемелерде кезектің азаюына ықпал жасаған. Жаңа жоба арқылы дәрігерлер емделушілердің қайта жазылуына жоспар құрады. Сондай-ақ ақ халаттылар электронды кезекке тіркелгендерге қажетті кеңес беріп, диагностикалық зерттеу жүргізеді және облыста өзге де клиникаларға жолдауға мүмкіндік алады. Бұл кешенді ақпараттандыру жүйесін біз облыстағы емханаларды 2015 жылы бастағанбыз. 2016 жылы барлық амбулаториялық мекемелерді жаңа жобаға қостық. 2017 жылы ауруханалардағы стационарлық қызметтерді енгіздік. Бүгінде елімізде цифрлық Қазақстан 2020 бағдарламасы жүргізіліп жатыр. Оның ішінде облыстық денсаулық сақтау басқармасы да жаңа жүйені енгізуге белсенді атсалысуда. Медициналық қызмет көрсетуді электронды үлгіде дамытуға Дамумет қосымшасы да ықпал жасауда. Брифингте Дамумет мекемесінің өкілі Наталья Тягушева да қатысты. Бұл мобильді қосымша дәрігерлердің емделушілерге сапалы қызмет көрсетуіне көмек береді. Біз медициналық ұйымдармен бірлесе жұмыс жасаймыз. Сондай-ақ емделушілердің өтініш ұсыныстарына дәрігерлердің назар аударуына ықпал етеміз және медицина қызметкерлерінің уақытын тиімді пайдалануына көмектесеміз. Бүгінде облыста өзі кабинеттерінде кезекке тұратындар көп. Бұл мәселені шешу үшін отбасылық медициналық орталықтар жұмыс атқармақ. Қазіргі таңда мұндай бір орталық ашылып, тағы да 4 орталық ашу жоспарлануда. Ал емделушілердің көпшілігі Дамумет қосымшасын пайдаланады екен. Ай сайын жүйе сервисінен 69 мыңнан астам электронды нұсқаулықтар мен 240-тан астам жолдама тапсырылады. Негізінен барлық кешенді медициналық ақпаратты хабарлар ситуациялық орталықты жиналып, сол жерде сараптамалық жұмыстар жүргізіледі. Облыста дәл осындай 7 орталық бар екен. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегі де екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Болашақ академиясы білім беру басқармасымен бірлесе екінші облыстық біріккен ұлттар ұйымы моделі ойын конференциясын ұйымдастырды. Бұл пікір сайыс түрінде өтетін дүниежүзілік бағдарлама. Биыл аталмыш жобаға 11-ші сынып оқушылары қатысып отыр. Олар бір күн бойы дипломаттар, біріккен ұлттар ұйымы өкілдері рөлінде әлемдік деңгейдегі мәселелерді шешуге тырысады. Ал ең үздік деп танылғандары Болашақ академиясында тегін білім алу мүмкіндігіне ие болады. Біріккен ұлттар ұйым ассамблеясын шешім бойынша 11 ақпан ғылымдағы әйелдер мен қыздардың халықаралық күні болып жарияланған. Сол себептен де осы жолғы ойын конференциясы әйелдердің қоғамдағы көшбасшылығын, олардың қауіпсіздігін және адами рөлін арттыру тақырыбында өтті. Оған Қарағанды облысы мектептерінен келген 44 оқушы қатысты. Олар бір күн бойы дипломаттар біріккен ұлттар ұйымы өкілдері рөлінде әлемдік деңгейдегі мәселелерді шешуге тырысты. Қатысушылардың бірі нөмір 8-ші мектептің 11 сынып оқушысы Шоқан Үсенов. Ол ойын конференциясына биыл бірінші рет қатысып отыр. Және Мысыр еліндегі әйел адамзатын рөлі қандай деген сұраққа жауап бермекші. Мысалы, жігіт немесе қыз болып, олар бір-бірімен араласа алмайды дұрыстап. Не дос ретінде де, не жаңағы жұбай ретінде, не басқаша да. Олар жалпы далада жүре алмайды. Нақтылай. Иә, осылай. Осыған байланысты жалпы адамның құқықтары шектелмесін деген ұсынысым.
Біріккен ұлттар ұйым модулі ойын конференциясын негізгі мақсаты оқушылардың бойына көшбашылық және дипломатиялық қарым-қатынас қасиеттерін түсіндіру. Сондай-ақ демократия мәселесі туралы ой талқылауды жүзеге асырып қана қоймай, жұрт алдында сөз сөйлеуді үйренуге мүмкіндік береді. Ұйымдастырушылардың сөзінше бұл өте маңызды бастама болып табылады. Және аталмыш бағдарлама жаһанның үздік университеттерін бір арнаға тоғыстыруға мүмкіндік береді. Болашақ академиясының студенттері бір қатар жылдар бойы Қазақстан Республикасында өткізілетін халықаралық ойын конференцияларына белсенді қатысып келеді. Былтырғы жылы біздің студенттер Шымкент қаласында Мирас университетімен ұйымдастырылған, Алматы қаласында Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ұйымдастырған, Астана қаласындағы Гумилев атындағы ұлттық университетінің ұйымдастыруымен өткізілген ойын конференцияларына қатысқан. 2016 жылдан бері Болашақ академиясының шет тілдері және мәдениетаралық коммуникация кафедрасы осы халықаралық біріккен ұлттар ұйымы атты ойын конференциясын ұйымдастырып келеді. Болашақ академиясы осы ағымдағы жылдың қаңтар айында Біріккен ұлттар ұйымы халықаралық қауымдастығының мүшесі атанып сертификат алған. Ал ойын конференциясына қатысқандар үздік спикер, үздік делегат, үздік ұстаным номинациясымен марапатталады және академия қабырғасында тегін оқу мүмкіндігіне ие болады. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Гоголь атындағы облыстық кітапханада қарағандылық оқырмандар, ақын, Қазақстан жазушылар және журналистер одақтарының мүшесі Мақпал Мысамен жүздесті. Ақын өткен жылы Шоған Абыз поэмасы мен Елбасы қорының алтын тобылғы әдеби жүлдесінің гран-при иегері атанған еді. Қарашығы қараөлеңге толған қыз атауымен өткен поэзия кешіне жиналғандарға автор өз өлеңдерін оқып, көпшіліктің сұрақтарына жауап берді. Жауқар сөзі жүрегінде тербеген ақынға деген құрмет, кітапхана ұйымдастырған Мақпал Мысаның бірнеше жылғы шығармашылығына арналған кең көлемді кітап көрмесінен бастау алды. Кеш басталысымен Сәкен Сейфуллин театрының актері Ахай Жұмамұратов ақынның Шоған Абыз поэмасынан үзінді оқыды. Бабалардың байрағы, Шоған сайын көргенде көзім шоқтай жайнады. Мұраңыз бар ханымда, жыраңыз бар жанымда. Содан кейін жас өнерпаздар бірінен соң бірі сахнаға шығып, автордың өлеңдерін нақышына келтіре мәнерлеп оқып, ізгі тілектерін тарту етті. Сондай ақ әдеби кешке ақынның қаламдас ағанылары, әпке сіңлілері және білім ордасының оқушылары қатысты. Кеш жүргізушісі Индира Тоқмурзина жаңа буын өкілі саналатын қаламгердің қазақ әдебиетіне қосқан үлесін айта келіп, оның шығармашылығына тоқталды. Ақ аязына қарамастан ақын қызымыз Мақпалымызға келіп жатыр. Өте қуаныштымыз. Көрермендер де жырдан бір сусап қалады деген ойдамын. Қойылатын сұрақтар да болып жатыр ақынға. Мыңда бір алғыс осындай мерекелер, осындай жыр мерекелері көп деп тұрсын. Поэзияны түсінетін, сөз парқын түсінетін қауымға бұл үлкен рухани азық деп ойлаймын. Мақпал Мыса 1983 жылы 26 желтоқсанда Алматы облысы Райымбек ауданы Қайнар ауылында дүниеге келген. Алғашқы өлеңдері облыстық толғауы 90 туған тіл, поэзия менімен егізбедін, республикалық өмір өрнектері, жас толқын жинақтарына енген. Алақандағы бақыт жыр жинағының авторы, облыстық байқаулардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Ақынның көп өлеңдері лирика жанрында. Менің қандай екенімді өлеңдерімнің өзі айтады дейді жан сұлу Мақпал ақын. Сондай ақ арқа жеріне шақырту алғанына өз ризашылығын білдірді. Осындағы облыстық кітапхана және мәдениет басқармасы бар жалпы бірлесіп мені арнайы шақырып отыр. Мен үшін тосын сый, қазір көреміз. Бірақ менің бірінші өлеңдерім оқылады, кейінгі жылдар жазылған өлеңдерім. Яғни Болашақ 4-ші кітабының ішінде оқырман үшін тосын сый болатын жаңа өлеңдер оқылады. Арқа жеріне оқырмандармен жүздесуге келген ақын Мақпал Мысаның әдеби кеші Мұқағали Мақатаевтың және жазушылар одағы басшысының орынбасары жерлесіміз ғалым Жайлыбайдың туған күндерімен тұспа-тұс келіп отырғандығына да тілге тиек етті. Кеш аясында жиналған қауым ақынның әдебиет әлемінен өз өмірінен сыр шерткен әңгімелерін тыңдады. Сондай-ақ қатысушылар тарапынан сұрақтар қойылып, шығармашылығына қатысты мағлұматтармен қанықты. Соңында оқырмандар кеш қонағымен естелік суретке түсті.
Ажырқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Қарағандылық тәртіп сақшылары өз ардагерлерін ұмытқан емес. Ішкі істер органдарының қызметкерлері, полиция генерал-майоры, марқұм Владимир Шумиленконың құрметіне арналған волейбол біріншілігінде бақ сынасты. Осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылған жарысқа облысымыздың әр өңірінен жасақталған 23 команда қатысты. Владимир Шумиленко еңбек жолын тәртіп сақшы ретінде Қарағандыда бастаған. Қатардағы қызметкер лауазымнан генерал-майор шеніне дейін көтерілді. Полиция сапында 25 жылдан артық жұмыс жасаған марқұмның жары Людмила Шумиленко оны мұндай жоғарғы атаққа еңбек қорлығының арқасында жеткендігін айтады. Турнир ұйымдастырушыларға алғысын айтқан құрметті қонақ жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Отбасымның атынан және де өз атымнан осы ішкі істер басқармасының барлық қызметкерлеріне алғысымды айтқым келеді. Жыл сайын осындай турнир ұйымдастырып жатқандарына, жарысқа қатысушыларға сәттілік серік болып, жеңіске жетсін деп тілеймін. Біріншілік салтанатты ашылу шарасынан соң басталып кетті. Жыл сайын өткізіліп келе жатқан жарыс осымен 8-ші рет өткізіліп отыр. Дәстүрлі додаға айналған турнирге қатысушылар саны жыл санап артып келе жатыр дейді ұйымдастырушылар. Сегодня мы ежегодно проводим. Біз бұл турнирді жыл сайын ұйымдастырамыз. Жыл өткен сайын қатысушылардың саны артып келеді. Ол әрине бізді қуантады. Бүгінгі жарыста тек мықтылар жеңіске жетсін дегім келеді. Барлығына сәттілік тілеймін. Жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен қоса медальдарға ие болды. Ал топ жарып үздік атанған команда республикалық турнирде Қарағанды облысының ішкі істер басқармасының намысын қорғайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Сіздермен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.